Қарма құрметті телекөрермен, эфирде Сара сөз бағдарламасы. Бүгінгі студия қонағымыз танымал театр режиссері, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, атақты Әзербайжан Мамбетовтің төл шәкірті Нұрлан Жұманиязов. Нұрлан Ғылманұлы, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Сіз қазақтың ғұлама ақыны Абай Құнанбайұлына арнап «Жас Абай» деген спектаклін қойыпсыз. Бұған сіздің семейдегі істеген тәжірибеңіз әсер етті ма? Біріншіден Абайдан бастағаныңызға рахмет. Шынымен де «Жас Абай» деп Мұхтар әуезовтің «Абай жолы» романы бойынша инсценировка жасадым. Бұндағы негізгі әуезовтің инсценировкасында да сәлеметпен не болмаса соңғы кезде қойып жүрген дүниелерге қарағанда Камчаттың аманатқа берілуі, оның кепілділігі тыныштыққа, елдің тыныштығына, Құнанбайдың төл баласы ғой, Абайдың қарындасы мысалы, Айғыздан туған. Соны кепілдік алған бөжейдің ақыры ол қызға деген, сәбиге деген өзінің қатыгездік көзқарасы, ұғымы, түсінігі Құнанбайдан сол нәрестесі арқылы кек алу ма, әйтеуір ақыры келіп соғатын дүние мені көптен толғандыратын, өйткені аманатқа қиянат деген сөз бар ғой, жасамайды деген. Сол мен үшін аманат дүниесі өте бір кең ұғымда қаралу керек сияқты, түсінікпен қаралу керек сияқты. Және де осыған ешқандай бір кешірім болмайтын сияқты. Өйткені Әзербайжан Мәдиұлының «Сүйінбай, пірім менің Сүйінбай, тұра алмаймын Сүйінбай» деп Жамбыл атамыздың айтқанындай, менде сөздің арасына Әзербайжан Мәдиұлын қосып отырам. Өйткені қай қырынан алсаң да ол кісі тұлғалыққа сай ірі. Ірі. Ол жалғыз ғана режиссуралық дүниесімен емес, жалпы адами түсінімдегі және де мына ұстанымдағы өзінің беріктігі мені қазір дүниеден қанша уақыт өтсе де мен үшін ол кісі үлкен бір бақыт болып тұрады. Соның Шыңғыс Айтматов бойынша «Ғасырларында ұзақ күн» спектаклін қойған. Сонда әзекеңмен енді 30 жылдан аса уақыт, 40 жылға жақын қасында бала болып келіп жүрдім ғой. Мен шынымен де ол кісіге барымша қызмет қылдым. Өйткені ол кісі соған сай еді. Сонда Қазанғаптың соңғы аманатын едіге орындайды. Сол үшін ол тутына ана бейітке, ол қанша шақырым жер, өмір көз алдына келіп атады деп. Жоқ, ол аманатын орындайды. Сол сияқты менде осы Абай, «Жас Абай»ға барғандағы аманаттың мән айттым келгені. Енді Абайды айтса, Абай өте терең ғой. Бірақ осы Абайға қаншалыққа жақынсыз? Абай шынымен де үлкен планета, үлкен ғалам. Оны мен түсіндім, Абайды ұқтым деп кішкене мен үшін шығар. Бірақ болмасаң да ұқсап бақ деп мен әрқашанда Абайдан аларым көп деп ойлаймын. Ал жалпы спектакльді қойғанда, қояр алдында қай жағынан көрсеткіңіз келді Абайды? Көзқарасыңыз жағынан? Себебі халық енді басқаша көреді ғой. Жаңағы Мұхтар әуезов жағынан көреміз. Ал өзіңіз қойған кезде мүмкін бір қыры болған шығар. Осыны көрсетейік деген. Рахмет. Рахмет. Осы сұрақ өте көп мазалаған сұрақ. Жалпы спектакль қою үлкен күмәннен тұрады. Мен өзім күмәншіл адаммын. Ал сосын күмән тоқтату уақыты болады өзінің. 15 күн қалама, 20 күн қалама. Өйткені мыңдаған адамға енді көрермен, сен ойынды беріп жатсың. Оны сен қалай болғанда объективті болам деген өзінде де сен бәрі субъективті қасиетпен, ол сенің дүниең, сенің жүйкең, сенің көзқарасың, сенің
келіспеушілігін өйткені күш жігер керек. Үлкен азаматтық кәдімгі күш жігер керек. Жалпы режиссер ретінде енді сіз Жасабайды түсірдіңіз және Әміре, Балуан Шолақ секілді ірі тұлғалар тұрақты спектакльдерін қойып жатсыз. Бірақ осы көрерменге тағы қандай жаңа туынды ұсынып жатсыз? Келесі шығармаңыз кімге арналады тұлғалардан? Мысалға көптен мазалап жүрген мұхит. Күшіздің, енді қазақтың, мұхиттың әні, мұхиттың дүниесі, мұхит әлемі мені көптен мазалайды, бірақ соған бір батылдығым жетпейді, не болмаса драматургиялық жүйенің шиеленістері маған ұнамайды. Әйтеуір кішкене болса да бір кедергі болып тоқтап тұр. Ал жаңа айтып кеткен енді Балуан Шолақ, Құдайға шүкір, мен бір өзімді өзім мақтайтын, мақтанатын жерім бар. Өйткені Балуан Шолақ Әнес Сарайдың дүниесін мен сол кішкентай шағын театрда, бұрынғы Қуанышбаев театрында қойғанда да әйтеуір бір түйсік не бердім Әнес Сарайға, рахмет ағатайыма. Содан кейін фильмі шықты. Өмі елге, қауымға ана үлкен фильм арқылы тұсаукесерін ашып жібердіңіз. Бір әйтеуір. Одан кейін Әуезов театры қойды Обаев. Бірақ әйтеуір сәл кейін деу. Мына 21-ші ғасырдың бастауын алған өзінде де осы бір ғасырда сол Балуан Шолақ, Әміре Қашаубаевтың 125 жылдығына басталып қойылған, әрі Әміре айтылмайтын, айтылған өзінде де қайшылығы көп. Қараңыздар, Әміренің талантын кім пайдаланбады? Осыны ұсыныс жасадық. Талғат Теменов театрдың көркем жетекшісі болды. Ал кім жазады? Жазу керек. Бұны қоям мен қалайда деп. Сонда Рахымжан Отарбаевқа ұсыныс жасадық. Ана өзі архивті істеген ғой. Ана дүниені ашып қараса, бүгінгі ол кісінің өз аузына айтылған сөз. Мына үйлердің бет пердесінде жазылып тұрған ғұламалардың жартысынан көбі арқылса. Олардың немересі бар ғой дейді. Олардың қазір шөбересі бар. Оларда мына қоғамда үлкен бір беделді әкесі, шешесі болсын, қанша қайшылық жатыр дейді. Сондықтан драматургияда кішкене бір осалдық болды. Өзі 10 жылға жақын жүрді ғой енді. Одан кейін фильм түсірілді, тағы айтайын, сол Әміренің. Бірақ кішкене болса да қынжылтатын дүние болды, өйткені Әміренің шындығын айта алмадық. Қараңыз, 34 жылдан кейін оның өлген жері осы деп құлыптасын қояды, бір жұмадан кейін құлыптасын сындырады. Тасталқан қылады. 34 жыл бойы қай жерде барып зираттың басына Құран оқуға таба алмайды. Ол қарапайым үлкен қазақтың маңдайына біткен үлкен дарынды әнші, ол саясаткер емес еді. Бірақ сонша ғана халыққа деген, халықтың оған деген сүйіспеншілігі оны сондай өлімге әкелуіне мәжбүр қылды. Келіп қанжар сұға алмады билік. Сұқпайын десе, халықтың ана бір лебі оған деген, ол саясатқа араласа алмады, мына болып жатқан дүниені түсінбеді құйтырқына. Құрбан болды да кетті. Жалпы ұлттық режиссура қандай деңгейде деп ойлайсыз? Және әлемдік дәрежеге көтеру үшін не қажет? Біріншіден жаңа сөзіміздің бісмілласын Абайдан бастадық қой. Және де Абайдың сөзі бар емес пе? Әркімде өнерге бар таласы деп. Әркімнің бар таласы. Және де мен қалай болғанда да
бүгінгі күнде қазақ режиссурасы бар. Оны жас бұндар да бар. Өзіндік көзқарасы мен не болмаса форма берілу формасы мен жеткізу формасы мен кішкене бұрынғыдан қалыптасқан дүниелердің өзгеше болса да бірақ ол бізге мүлдем жат не болмаса қабылдамайтын деген дүниеге әкеліп соқтырмайды. Режиссура бар. Формасын әкеледі де, а негізгі мазмұнын жоғалтып тастап жатыр. Жоғалтып тастап жатыр. Сол жағынан кішкене бір болса екен деген тілек бар. Әлемдік деңгей деп Болат Атабаев жақсы дүниелер қойды. Бірақ оның бәрі шетелге шығып, шетелді ақ деген жоқ қой. Ол сояқтағы жаңа форма не болмаса әлемдік деңгейдегі дүниелерді қазаққа алып келді. Ол өте жақсы деп ойлаймын. Ақындар айтысты, қандай үлкен шоуға айналған. Дала театры болған. Қанша жыраулар, он мыңдаған адамды өзінің көңіліне аударып болған ғой. Тәрбиелік мәні мен де, қайшылық мәні мен де. Сондықтан әлемдік деңгейге біздің керектігіміз болсын. Менің қазақ ретінде, қазақ режиссурасы ретінде менің сол әлемге бір тамшы болса да дүнием керек болса, онда мен мақтан аламын. Сондықтан жаңағы әлемдік сөз жоқ. Опера ұғымы бізде болған жоқ дейді. Болмасын дейші. Бірақ әлемдік деңгейдегі опера мәдениеті болса, біз оған неге одан алмасқа, неге оған біз бетімізді бұрып, оны неге игермеске? Оның үлкен мәдениеттілігін біздің өзімізге сіндірмеске. Мен түсінігімде солай. Мысалы, мен мына Фигаро Бамаршені қойып отырмын. Әрине, қазақы дүние керек. Үлкен классикалық әлемдік деңгейдегі Бамаршені, оның Моцартын музыкада, оны неге біз жат деуіміз керек, не болмаса оны қоймасақ қайтеді дегенге әкелуіміз керек. Менің түсінігімде біз әлемдегі жақсының бәрін өзіміз бойымызға сіңіру керек те, бірақ өзіміздікін негізімізді жоғалтпауымыз керек. Солай жасай алсақ, міне нағыз өнерлі адам сол болады. Жалпы біздің көрерменге қандай қойылымдар тағы да қажет деп ойлайсыз? Және қазіргі көрермендердің сұраныстары талғамы бар ма? Жаңа бір сөзімді айтып кеттім, қалай болғанда да өз қазақы дүниеңді әкелші деген сұраныс бар. Бұл өте қатты қуантады. Іздеушілік па? Жоқ. Ол көрерменнің талабы, сұранысы. Іздеп келеді. Өзімді айтшы дейді. Мені көрсетші деген. Өзін өзі күле білген адам күле білген ұлық, ол ұлыққа сай деп. Біз өзімізге қарай білетін ұлтқа айналып атырмыз. Күле аламыз ба? Күле аламыз, жылайды аламыз. Ол бұрында болған сөз жоқ, жоғалған жоқ. Бірақ бұл тасада қалды, біз үй алдық. Ал мойында өте қиын нәрсе ғой. Сондықтан бүгін күнде сөз жоқ қазақ драматургиясына, қазақ дүниесіне үлкен бір ізденіс, сұраныс бар. Бұл қуантады. Өте қуантады. Мен бір ізденіс жөнінде ауыл мәселесі, сосын тағы да ағайын арасындағы қарым қатынас, туған туысқандық деген ұғым, әке шеше деген ұғым, бұл не деген толғауларда жүріп, Қуаныш Жиенбайдың өзім өтініш жасадым пьеса жазуға.
патша көңілім не дейсін деген. Ол қазір премьерасы өтті былтыр. Сонда төрт ағайын төрт келінімен келеді ғой. Бір қарындасы бар. Сонда әкесі өтірік өлген болып шақыртып алып бәрі келеді. Әкесі жатыр ертең жерлеу. Сосын кешкі тамақтан кейін бәрі шығады да енді ағайын туғандар ғой енді бір әке бір ішінен. Дүниені қалай деген сұраққа келгенде оларды басын қосатын бір тақырып болмады. Тақырып тек қана әке оның өлімі. Жеңіл тақырыптар. Жеңіл емес. Ағайын арасындағы туған арасындағы терең байланыс жоқ. Терең байланыс болды. Сондықтан мен комедия деп қойдым, бірақ елдер жылап шығады дейді. Онда біздің күлге білетініміз, жәйті жылайда білетініміз бар. Бұл жақсы нышан. Қуантады мені. Жалпы жастар театрға бара ма? Қаншалыққа көп барады? Барады. Барады. Білмеймін не екен, мен көңілім қанағаттандыратын сәттемін. Тынышпын дейсіз ғой? Тынышпын. Енді жаңағыдай енді айтып кеткен проблемалар ол сөз жоқ. Қынжылтады ол. Және бұлай береді ол. Бұлай береді де, және де мына сананың түбінде ол тұрады. Кәдімгі инициат кейде алға шығады, кейде өзіне жалпы мен жайбарақаттылық емес. Сыныпта оқып жүргенде тентектердің бірі болатын. Осы Мамбетов шәкірті болып тура бет қайтатын деген сондай бір азаматтардың бірі болып саналатын. Бірақ менің өткірлігім бүгінгі жастарға қарағанда түк емес екен. Олар менен де өткір. Әжептәуір өткір. Батыл. Сондықтан білмеймін, әйтеуір мен асанға жын үйіп төкпес едім. Өткір, өткір. Және де театрға келетіндері мені қуантады. Театрда 3-4 кәдімгі бүгінгі күннің талабына әншілігімен де, мына театр жолындағы өнерлігімен де 5-6 ұл бала, 5-6 қыз бала үлкен буыннан мысаға бар, киноларға түсіп үлкен танымал болған, оларға ағыл тегіл келеді. Сұранып келеді. Қай күнде қандай спектакльдерде ойнайды. Бұл деген өте қуантады. Мен өткені тутоны ана ғасырдың 75-ші жылдан театрына деген есігі ашқан кезінен Асан Әлі Әшімов, Әнуар Молдабеков, Тастанбеков, Қуан ағам, Майқанова, Хадиша апа, Шолпан Жандарбекова, біреуін айтпын, Ыдырыс Ноғайбаев, оларға көрілмен келетін, қыз жібегінен кейін, ойбай анау, деп, сол сияқты, сондай бір жақсы, мына одан кейін жалғасты, мына өз театрында, мен бірінші театр деген ұғымды, сол өз театрынан актер болып кіріп бастағанмын, сондықтан әкім театр мен үшін үлкен сөз жоқ кәдімгі, ол менің өнер жолындағы отаным, тірегім. Соған келді. Енді мына біздің театрға да сондай жалпы театр актер деген театр қойылымы деген ұғыммен қоса жеке дара тұлғаларға, солардың ойынын көруге, соларды солардың кәдімгі тұлғалығынан ләззат алатын керемет бір ортаға айналып отырмыз. Мені сондықтан қуантады. Енді жастар көп барады деген сенімде болайық. Әмин. Иә, өзіңізге сәттілік. Жақсы жатқан еңбегіңіз жемісті болып.
Басқаларға, жастарға үлгі болды. Бірінде мен Семей театрында «Мәңгілік бала бейне» деген мына Роза Мұқанованың спектаклін қойдым. Семей қаласында. Семей қаласында, Абай театрында. Сонда ол енді полигонның зардабынан мүгедекке айналған буын туралы. Сондағы қыз бала. Мынандай бір дүниеге келеді. Әкімшілік, қоғам, сен, біз сені шетелге шығарайық. Мына күйінде, мына түрінде сені көрсетейік. Солардан үлкен қаражат алайық десе, қыз жоқ дейді. Ей, сен өз басыңды қамыңды ойлама. Мына нең түрін, ана жаңа атымның әсерінен болып қалған не ғой? Сондықтан сен сол арқылы сен өзіңнің қатарлас сондай дүниеге айналған, мүгедектікке айналғандардың бәрін оларға өзіндік материалдық не бересің дейді. Десе, қыз жоқ дейді. Оны азамат деген сол қаласында жүрген ол да жоқ дейді. Екеуі күреседі, өйткені біз ол сол қаражат үшін, не болмаса тағы да біздің ана емделуі үшін, не болмаса әйтеуір аман қалу үшін деп аналардың алдында маймыл болып мазаққа айналғым келмейді дейді. Көрдің бе, анда мен спектаклімді сондай негізгі айтылатын ой сол болады. Сондықтан біз өзімізге өзіміз үңіліп, ортаны түсініп, ортаның бар екенін қабылдап, жеркенетінен жеркеніп, сюжетін сүйіп, жұдырықтай болуымыз керек. Біз өзімізге жаңа айттым ғой, бірақ айна деп. Біз өзімізге одан да терен үңілуіміз керек. Инклюзивті көзқарас дейсіз ғой, кеңінен. Мен жаңа бекер айтқан жоқ, біз көп дүниені қабылдай алмаймыз ғой. Қоғам екіге емес, төртке. Мынау мында бір-бірін түсінетіндей, ұғатындай бір қан екенімізді әлі біз саналы түрде ұғынып түсініп жатқан жоқпыз. Енді төрт құбыламыз түгел болсын дейік. Әумин. Өкінішке орай осымен біздің уақытымыз аяқталды. Рахмет көп. Сізге көп рахмет. Ал біз осымен аяқтаймыз. Сау саламат болыңыздар.